Қызылордада 16 жасар қызды тәнін сатуға мәжбүрлеп, зорлық-зомбылық көрсеткен 13 жас өспірімге қатысты қылмыстық іс қозғалды. 11-і қамауға алынса, қалған 2-і үй қамақта. Ұсталғандардың ішінде қызбен төсектес болғандар да, төбе шашыңды тік тұрғызар әрекетке итермелегендер де бар. Өрімдей қызды секс-құлдыққа тартып, есірткіге тәуелді қылғандардың әрқайсысымен қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатқанын Ішкі істер министрлігі хабарлады. На сегодняшний день 13 человек. Бұл істе 13 фигурант анықталды. Олардың 11-і қамауға алынды. 2-і үй қамақта. Бүгінгі таңда бірқатар бап бойынша қылмыстық іс қозғалды. Мен бұдан артық түсініктеме бере алмаймын, өйткені қылмыстық іс аясында бұл тергеушінің құзыреті.